Әлемдік нарықта кезекті арзан бағалар маусымы басталды деп жазады экономист. Облигациялар мен акциялар бір мезетте төмен бағалармен сатылуы тегін емес дейді автор. Франкфурттегі соңғы сауда сессияларында DAX 2%-ға дейін, ал NASDAQ пен S&P 500 шамамен 1%-ға дейін төмендеді. Солай бола тұра 10 жылдық қазыналық облигациялардың кірісі 2.13% деңгейінде қалып отыр. Ал құнсыздана бастаған неміс бондының бағамы 0.163%-ді құрады. Дегенмен экономикалық жағдай күрт төмендеді деп айтуға тағы келмейді. Мақала авторының жазуынша экономикалық жағдай керісінше біртіндеп жақсара бастады. Федералды резерв қоры да пайыздық мөлшерлемелерді арттыру туралы шешімді аяқ асты қабылдады. Дегенмен сала басшысы Джанет Йелленнің пікіріне қарап, олардың әліптің артын бағуға кіріскенін аңғару қиын емес. Сондықтан осы көрініске қарап, бағалардың кезекті маусымдық арзандау себебін жоғарыдағы түбегейлі кереғар көрсеткіштерден іздеуге болады, дейді мақала авторы. Соңғы аптада қойылған мөлшерлемелерге қатысты бұл жағдайға нақты баға беру, әлде осы құбылыстардың арасында әлдебір байланысты іздеу оңай емес, дейді Deutsche Bank өкілі Торстен Сток. Оның түсіндіруінше, трейдерлер мөлшерлемелерді өзгертуге белсене кіріскендей, олар тіпті бұл қадамның зардабы ауыр болатынын да ұмытқан тәрізді. Дегенмен мұндай жағдай орталық банктер әмірін жүргізген әлем үшін қолайлы саясат болып отыр, өйткені бұл салада іргелі көрсеткіштерге баса мән берілмейді, деп аяқтайды журналист. Ал Лерн Бонс порталында қауесетпен лақапқа бергісіз жаңалық жарық көріпті. Басылымның жазуынша, Apple енді мобильді құрылғыларды өндіруші канадалық BlackBerry-ге қызығушылық танытып, сатып алмақ ниетте. Істелген жартылма енді корпоративті қауіпсіздік ақпараттар мен сынсыз технологияларды қорғау ісіне баса назар аударып, осы саладағы 44 000 патенттің портфелін иеленуді мақсат қойып отыр. Әзірге аталмыш екі компанияның өкілдері де бұл іс туралы бұқаралық ақпарат құралдарына тіс жарар емес. BlackBerry компаниясын Apple сатып алатыны туралы қауесет тарай сала компанияның акциялары бірден 6%-ға өсіп шыға келді. Сейсенбі күні NASDAQ биржасы жабылған сәтте канадалық вендордың бағалы қағаздары осыдан бір күн бұрынғы межемен салыстырғанда 2.5%-ға арзандап, 10.12 доллар деңгейінде тоқтады. Компанияның капитализациясы 5.5 миллиард долларды құрады. Мобильді байланыс құралдары нарығында өзінің орнын сақтап қалуға ұмтылған BlackBerry компаниясының сатылатыны туралы қауесеттің баспасөз бетінде тарағанына біраз уақыттың жүзі болды. Жыл басында инсайдерлердің мәліметіне сүйенген Reuters оңтүстік кореялық Samsung компаниясының ұялы телефондар өндіретін канадалық компанияны сатып алатын ниеті бар екендігін жазған еді. Samsung-тың басты мақсаты BlackBerry-дің меншігіндегі патенттерді иелену. Корейлер канадалық компанияның бір акциясын 13-15 долларға бағалады. Reuters бұған дейін де BlackBerry мен Samsung өкілдерінің кездесу өткізгендігі туралы хабарлаған еді. Profit.com ресурсының хабарлауынша, Үндістандағы көтерме бағалар индексі барынша құлдыраған көрінеді. Елдің орталық банкі мен үкіметінің дерегінше инфляция деңгейі 2015 жылдың сәуірінде 2.165%-ға қысқарған. Ресми деректерде өткен жылы да осындай көрсеткіш болған айтылады. Бұл көрсеткіштердің ең төменгі межесі 2005 жылы тіркелген еді. Сарапшылар көтерме бағаның өткен айда 2.13%-ға төмендейтінін де есептеп үлгерді. Наурыз айында индикатор 2.133%-ға құлдырады. Осыдан бір жыл бұрын көтерме бағалардың өсу қарқыны шамамен 6%-ды құраған еді. Алайда мұнай секілді шикізат арзандап, мұның арты елде дефляцияға ұласты. Сәуір айында Үндістанда тұтынушылық инфляция біраз бәсеңдегенін айта кету керек. Филиппин астанасындағы аяқ киім фабрикасында тапа-тал түсте болған өрт кезінде 70 адам қаза тапты. Фабриканың тағы бірнеше қызметкерінің қайда екендігі белгісіз. Сонымен қатар денесі отқа күйіп қалған 30-дан астам адам ауруханаға жеткізілді. Ғимараттың кіреберісінде жүргізілген дәнекерлеу жұмыстары өрт шығуына себеп болған көрінеді. Өрт сөндірушілер тілсіз жаумен 7 сағат бойына арпалысып, әрең ауыздықтады. Қатты жарылыстан кейін өрт күшейіп кетті. Біздер батыс бөліктегі шығар есікке бірден ұмтылдық. Ал бізден бір қабат жоғарыда жұмыс жасаған серіктеріміз жалыннан өте алмай қалды. Тілсіз жаудың құшағында қалған бейбақтардың саны 70-тен асады, дейді болған оқиға туралы фабрика қызметкері. Құтқарушылар өртенген жерден марқұмдардың жеке бұйымдарын тапты. Бұл заттар олардың кім екендігін анықтауға көмектеседі.